Ақтөбе облысындағы Қандағаш қаласының тұрғындары су тапшылығынан зардап шегіп отыр. Суды сағаттап бергендіктен литрлеп қор жинауға мәжбүр. Халық сыздықтап жеткен тіршілік нәрінің сапасына да наразы. Шілденің шіліңгір ыстығында аудан орталығы неліктен судан тарылғандығын өңірдегі тілшіміз анықтады. Запас обязательно нужен. Во всяком случае могут воду забрать в любое время. Юрий Аветикян соңғы күндері 90 жылдардың тоқырау кезеңіне оралғандай болдық дейді. Тұрмысқа қажетті суды шелектеп сақтап, ішуге дүкеннен тасуға мәжбүр болған. Әзірге сыздықтап болса да, жетіп тұрғанымен кез келген уақытта құрғап қалуы мүмкін. Сондықтан қолдағы бар суды үнемдеп отырмыз. Аптап ыстықта сағаттап берген судың өзі сапсары, ішуге мүлде жарамсыз дейді. Вот это когда первый день забрали воду. Мынау алғаш үзіліп қайта қосылған кезде аққан судың түрі тот араласқаны көрініп тұр. Мынаны 2 күн бұрын құйып алдым. Сәл тазара бастағаны. Мына бөтелкедегі суды да мөлдір деп айта алмаймын. Түбіне лай тұнғаны көрініп тұр. Билік өкілдері су тапшылығы жерасты су қорының азаюынан қалыптасты деп отыр. Тағы бір себебі аптап ыстықта тұрғындар ауладағы бақшаны суаруды да жиілеткен. Бұған дейін ауыл орталығы халқына тәулігіне 6000 текше метр су жеткілікті болса, соңғы аптада сұраныс 9000-ға жуықтапты. Ауыз су резервуарлары дер кезінде толып үлгермейді. Қаланы сусыз қалдырмау үшін осылай сағаттап беруге мәжбүрміз дейді сала басшылары. Судың лай болуын мамандар құбырлардағы қысымның күрт өзгеруімен байланыстырып отыр. 3000 жарымда жер үйлері бар. Осы жерлерде бау-бақша егеді. Күннің ыстығына байланысты сол бау-бақшаларға кетіп атқан судың көлемі екі есе ұлғайып кетіп отыр. Оған халыққа түсіндіру жұмыстарын жүргізіп жатырмыз. Суды үнемдеп бау-бақшаға пайдалану жөнінде себебі негізгі халықтың тұтынатын суы жетпей отыр. Мәселені дереу шешу үшін қалалық су құбырлар желісі жергілікті зауытқа тиесілі ұңғымаларға қосылды. Ал коммуналдық мекеме болса, қосымша 2 ұңғыма қазуға кіріскен. Олар алдағы 10 күн ішінде дайын болып, ауыз су көлемін арттыруы тиіс. Мансұр Есқожин, Болатбек Молдағалиев, Ақтөбе облысы, хабар 24.